73 миллиард теңге. Биыл Қазақстандағы республикалық маңызға ие жолдарды жөндеу мен оны қалыпта ұстауға осыншама қаржы бөлінді. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 1,5 есеге көп. Петропавлда қазақстандық жол жөндеушілер ресейлік әріптестермен бас қосып, қазіргі таңдағы өзекті мәселелерді талқылады. Кездесуге облыс әкімінің бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров қатысты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Еліміз жер аумағы бойынша әлемде 9-ші орында. Сәйкесінше автомобиль жолдары да көп. Жалпы ұзындығы 120 мың шақырымнан асады. Оның 24 мыңға жуығы халықаралық және республикалық маңызға ие. Айта кету қажет, Қазақстан Евразияның қақ ортасында орналасқан. Сол себепті транзиттік потенциалы мол. Жыл сайын жолдар жөндеу мен жаңғыртуды талап етеді. Бұл бірінші кезекте сапа мен қауіпсіздік үшін маңызды. Тәуелсіздік жылдары елімізде республикалық маңызға ие жолдарды салу мен қайта жаңғыртуға 10 миллиардқа жуық ақш доллары жұмсалған. Бүгінде Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық транзиттік дәлізінің Астана, Қостанай, Челябі, Ақтөбе, Орал, Ресей Федерациясының шекарасы, Астана, Петропавл, Астана, Теміртау, Павлодар, Омбы, Атырау, Бейнеу, Алматы, Қапшағай автожолдарында жаңғырту жұмыстары аяқталған. Бұл жұмыстар транзиттік және жүк тасымалын екі есеге арттыруға мүмкіндік берді. Қазіргі таңда Қазақстанда жөндеуді талап ететін 4,5 мың шақырым жол бар. Олардың санатында Қапшағай Талдықорған, Шучье Зеренді, Атырау Астрахань бар. Биылғы жылы жолдарды жөндеу мен оны қалыпта ұстауға 73,4 миллиард теңге бағытталыпты. Қазақстандық және ресейлік жол жөндеушілердің кездесуі дәстүрге айналған. Бірінші кезекте олар қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселесін қарастырады. Мәселен, солтүстік Қазақстанда мамандар Петропавл Қорған бағытындағы тас жолды жөндеуге 1 миллиард теңге жұмсамақ, ал оның жалпы ұзындығы 60 шақырым. Жобаның жалпы құны 30,6 миллиард. 4,5 шақырым бірінші техникалық санатқа аударылады, қалғаны екінші техникалық санатқа аударылады. Ал ресейлік әріптестер биыл өз жолдарын салуға 12,5 миллиард рубль бөліп отыр. Бұдан бөлек мамандар Қазавтожол компаниясымен бірігіп, жолдардағы төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында арнайы халықаралық жаттығу жиындарын өткізеді. Атап өту керек, федералды жол агенттігімен бұндай халықаралық жаттығу жиыны алғаш рет ұйымдастырылды. Шараның мақсаты Қазақстан мен Ресей елдері арасындағы шекаралық учаскелерде бірігіп әрекеттерді пысықтау болатын. Жоспарланғанның барлығы жоғары деңгейде өтті. Айта кету қажет, биылғы жылы қараша айының ортасында тағы да нақ осындай жаттығу жиын өтеді. Ол енді Өскемен қаласы аумағындағы шекаралас аймақта ұйымдастырылады. Риат Шони, Берік Қасен, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.